күннің қолайсыздығынан елдің 11 аймағындағы 46 жол учаскесінде жол жабық. Ақмола 15, солтүстік Қазақстан облысында 9, Қостанайда 6, Ақтөбеде 4, Қарағанды мен Қызылордада 3, Түркістан облысында 2, ал Жамбыл, Жетісу, Павлодар мен Шығыс Қазақстан облыстарында бір-бір учаскеде қозғалысқа тыйым бар. Республикалық маңызы бар автожолды қалпына келтіру үшін 289 техника және 347 жолшы жұмылдырылды. Еліміздің жолдарындағы жалпы жағдайды соңғы аппаратта айту үшін Қазавтожол компаниясының ресми өкілі Динара Қамзанова тікелей байланысқа шықпақ. Динара, қайырлы таң. Қайырлы таң, Динара. Жаңа бізде айтып өттік, қандай жолдар жабық екенін. Дәл қазіргі сағат 9-ға ашылған жолдар бар ма? Ал қай учаскелерде жолдар әлі күнге дейін жабық? Қайырлы таң, әріптестер. Дәл өзіңіздер жаңа атап өткенде ауа райының қолайсыздығына байланысты бізде дәл қазіргі уақытта 11 облыста таңертең сағат 8-де 46 участке болса, қазіргі уақытта ақырындап ашылып жатыр. Дәл қазіргі сағатта 36 участке жабық. Соның ішінде Ақмола облысында дәл қазіргі уақытта бір участке ашылып, жалпы саны 14 учаскеге тыйым салынып тұр. Олар Астана-Щучинск, Астана-Павлодар және Көкшетау-Атбасар бағыттары бойынша дәл қазіргі уақытта жол жабық. Сонымен қатар бағана өздеріңіз айтып кеткенде барлық учаскелер сол қалпында қалып отыр. Ақырындап оның барлығына ашуға жолшылар өз күштерін салуда. Дәл қазіргі уақытта жолшылардың саны жолға шыққан 500-ден асты, және де 700-ге тақау техника сағат 10-ға қаратай жол тазалауға және көктайғаққа қарсы материалды шығару жұмыстарымен айналысуға шығатын болады. Енді жаңа 46 учаскенің ішінде ең көбі Ақмола облысында екен, 15 учаске деп жаңа ақпар тараттық. Енді сіз айтқан айтуыңыз бойынша бір учаске ашылды дедіңіз, қалған 14-інде әлі шектеу енгізіліп тұр. Осы тұрғыда енді қандай ауа райының қолайсыздығына байланысты, боран соғып жатыр ма, жоқ әлде көктайғақ болып жатыр ма, осы жөнінде ақпаратты толығырақ айтып берсеңіз. Ақмола облысында дәл қазіргі уақытта қарлы боран бұрқасын байқалуда, және де өздеріңізге белгілі бірнеше күн суық болғанымен бүгінгі түнде ауа райы кенеттен жылынды. Дәл қазіргі уақытта Астананың өзінде 9 градус қана көрсетіп тұр. Соған байланысты көктайғақ байқалуда. Барлық жолаушыларды, жүргізушілерді алыс жолға шықпауларын сұраймыз. Дәл қазіргі уақытта біз бірнеше күн бойына осындай сақтық шаралары мақсатында ақпараттар таратып жатырмыз, жолға шықпауларын сұраймыз. Өйткені мұндай ауа райы ташылдарды жабылуына және ташылдар жабылған уақытта кептелістерге әкеліп соғады. Сондықтан аса шұғыл жағдай болмаса, алыс жолға шықпай барлық жол жүру ережесін қатаң сақтауларын сұраймыз. Динара, түні бойы 46 учаске жабық тұрды деп айттыңыз. Ескертуді елемей жолға шығып кетіп қалып қойған адамдар жоқ па? Жолда қазіргі уақытта мыңнан аса автокөліктердің кептелісі байқалып тұр. Олардың негізгісі бұл Ақтөбе облысында. Ақтөбе облысында өздеріңізге белгілі 4 ақпаннан бері осындай ауа райы салдарынан Самара-Шымкент күре жолында Ақтөбе бағытынан Хромтау және де Ұлғайсынға қаратай бізде бірнеше күн бойына кептеліс тұр. Бұлардың барлығы негізінен жүк көліктері. Соған байланысты жалпы жеңіл көліктердің кептелісі көп емес. Оларды тұрып қалған учаскелерде біздің жолаушылар тарапынан және де төтенше жағдайлар департаменті тарапынан барлық көмектер көрсетілуде. Енді осы тұрғыда, Динара, айта кетсеңіз, қар басып қалған учаскелерді тазарту кезінде қандай қиындықтар мен кездесіп жатасыздар? Осындай қиындықтардың салдарынан, мысалы, бізде Ақтөбе облысында, дәл қазіргі ақуалды айта кететін болсақ, Ақтөбе облысында қарлы боран бұрқасын секундына 40 метрге дейін жететін боран болды. Соның салдарынан жүк көліктері, бұл Самара-Шымкент, бұл батыс Европа, батыс Қытай жолы.
Сондықтан келе жатқан жүк көліктері, мысалы, ол жақта тәулігіне 10-15 мың жүк көліктері өте, трафик өте үлкен. Соған байланысты осында бұрқасын уақыттарында үлкен-үлкен жүк көліктерін 2-3 қатарға қойып қойған салдарынан, дәл қазіргі уақытта жолды толығымен тазалап, кейбір осындай жүк көліктері сынып қалып жатыр. Біз олардың барлығын өз техникамызбен сүйреп алып, және де механиктерімізді көмекке шақырып жатырмыз. Кейбір сынып қалған саймандарды тапсырыспен алғызып жатырмыз. Осындай қиындықтар салдарынан осы Ақтөбе бағытта Самара Шымкент күре жолында осы Ақтөбе облысында осындай қиындықтар туындап жатыр. Жалпы біздің сақтық шаралары аясында, мысалы, солай кейбір кездерде жеңіл көліктері қалып қалғанда қиындықтардың туындайтыны, бұл қатты желдің екпінінен кейбір кездері жеңіл көліктің жартысына дейін қар басып қалатын уақытта сондай мәселелер болады. Біз өз тарапымыздан енді барлық көмекті көрсетіп, оны қардан аршып, ішінде қалған адамдардың барлығына ыстық тамақпен, ыстық сусындармен, керек кездерде дәрі дәрмекпен және жанар жағармаймен қамтамасыз етіп жатамыз. Осындай жұмыстың салдарынан кейбір кездерде осы қазавтожолдың бұл тікелей жұмысы болмағандықтан біздің енді жұмыскерлер осылай бөлінуге тура келіп қалады. Осындай қиындықтар салдарынан кейбір кездерде дер кезінде жол тазаланбай қалып жатады. Енді жаңа айтып өттіңіз ғой, бір емес бірнеше жолақта тұрып жатады деп, иә, жүк көліктер. Осы тұрғыда бір жолаққа тұруы қажет пе жолды тазарту үшін? Жолды тазарту үшін бір жолықта тұрған дұрыс бұл. Және де осы Самара Шымкентті біз айтатын болатын болсақ, бізде негізгі бірінші категориялы жолдар, олардың саны аз. Бізде олардың барлығы бірінші категориялы жол, олар ақылы, олардың 3200 километрді ғана құрайды. Егер республикалық трассалардың барлық ұзындығы 25 мың километр деп есептейтін болса, қалғаның барлығы 3200 километрі ғана бізде төрт жолақты бірінші категориялы жол, ал қалғаның барлығы екінші, үшінші категориялы жол. Жаңағы Самара Шымкентіміздің өзі батыс Европа батыс Қытай жолы негізінен Қызылорда облысының территориясына дейін үшінші санатты жол болып есептеледі. Сондықтан ол екі жолақты ғана. Егер 2-3 қатарға қойып қойған кезде басқа жеңіл көліктерінің де жүруіне мүмкіншілік болмай қалады екінші жолақпен. Сондықтан жолды мейлінше кеңейтіп тұрып қалған машиналардың кейбір кездерде машиналарын жаңағы жүк көліктерін тастап жылыту пункттеріне кетіп қалады. Кейбір кездерде, мысалы, 1-2-3 күнге тастап жолау жүргізушілерін таппай қалатын кездеріміз болады. Әрбір тұрақтарға жаңағы қонақ үйлердің барлығына хабарласып, звондап жүріп, соның барлығына, мысалы, соғысындай кездерде көп уақыт жоғалтып аламыз біз. Динара жаңа біз берген ақпаратымызда республикалық маңызы бар автожолдарды қалпына келтіру үшін 289 бірлік техника және 347 жолшы жұмылдырылды деп айттық. Осы техника адамдар жеткілікті ме? Жалпы техникаға келетін болсақ, енді техниканың саны бізде қазавтожолда аз деп айтуға болады. Кейбір уақыттарда, көп уақыттарда жетпей жатады. Сондықтан біз осындай уақыттарда төтенше жағдайлар кезінде, дереу кезде жол ашу мақсатында біз ондай техникаларды басқа жеке компаниялардан, бизнестен арендаға алуымызға тура келіп тұрады. Негізі қазавтожолда техниканың саны шектеулі. Енді алдағы күндері қалай болмақ? Аяз болуы мүмкін дейтін де болжамдар бар. Егер қар еріп қазір қатып қалатын жағдай болса, демек тағы да жолға шығу қиындай түсетін сияқты. Иә, осы аптаның аяғына дейін жалпы синоптиктердің болжамдары бойынша да ауа райының қолайсыздығы байқалады. Минус температурасы жалпы осы батыс Қазақстан, солтүстік және шығыстарда байқалады. Ал оңтүстікте кішкене жылыну күтілуде дейді. Осыған байланысты көктайғақ болады. Енді көктайғаққа қарсы материалдарымыздың қоры толығымен дайын тұр. Біз енді мейлінше оны уақытылы себеп жолды ашып, жалпы жолаушыларға таза жолды қамтамасыз етуге тырысамыз. Жақсы, Динара, тағы да еске сала кетсеңіз, жолда қалып қойған адам қайда хабарласу керек, және жолдардың ашық жабығын қайдан білуіміз керек, осыны айтып кетсеңіз.
Жолдарда біздің Қазавтожолдың кол орталығы тәулік бойына жұмыс істейді. Ол 1403 номері бойынша барлық уақыттарда хабарласып, жалпы жолдың ашықтығы, жабықтығы, және де жолда қалып қалған жағдайлар болатын болса, автокөліктің сынып қалған уақыттарында осы номерге хабарласуларыңызға болады. Және де Сапар мобильді қосымшасында компанияның ресми сайтында шұғыл түрде барлық ақпарат жаңарып, жолдың ашылуы, жабылуы туралы ақпарат дер кезінде салынып отырады. Ақпарыңызға рахмет, Динара. Құрметті көрермен, тікелей байланысқа шыққан Қазавтожол компаниясының ресми өкілі Динара Қамзанова болатын. Жаңа ғана енді Динара айтып өтті, кейбір қиындықтар бар жол аршу кезінде. Ол яғни, біз егер осы республикалық маңызы бар жолдарда жүк көліктері көптеп жүреді десек, осы жүк көліктерінің бір бағытта, яғни бір жолақта тұрғаны абзал, өйткені жол аршу кезінде бұл өте көп қолайсыздық келтіретініміз. Жалпы ескертуге құлақ асып, егер де шектеу болса, жолға шықпауларыңызды өтінеміз. Ал жеңіл көліктерге, жолға шықпай, бір-екі күн күтсеңіздер, ағаттық кетпейді деп ойлаймыз.